Кешар қадырлы көрермен Түркістан телеарнасын тікелей эфирінде қорытынды жаңалықтар студияда Ақтарға Мұхаддас. Алдымен аңдатпа. Биліктегілер байланыс туралы айтып отырып, сол байланысқа жарымай қалды. Ақтөбе облысының әкімімен байланыс үкімет отырыс кезінде үзіліп қалды. 27 адамның ажалы судан келді. Бұл бір ғана маусым айы басталғалы болған жағдай. Қайғылы оқиғаның көбі қауіпсіздікті сақтамағаннан дейді жауаптылар. Әрі қолда бар қайықтардың көбі жарамсыз. Қайтпек керек. Түркістан облысында жазғы сауықтыру лагерлері жаппай тексеріліп жатыр. Қазірдің өзінде үш демалыс аймағы сыннан сүрініпті. Мемлекет басшысы бала құқықтары жөніндегі уәкіл Динара Закиеваны қабылдады. Ол президентке бір жыл ішінде балалардың құқықтарын қорғау және қауіпсіздігін қамтамасыз ету мақсатында атқарылған жұмыстар жөнінде есеп берді. Осыдан соң президент құқықтық сауаттылық деңгейін көтеру және оқушылар арасында заңмен тәртіп қағидатын насихаттау маңызды екенін айтты. Кездесу барысында жетім және ата-анасының қамқорлығынсыз қалған балаларға тұрғын үй бөлу, сондай-ақ ауылды жерлерде жеткіншектерге арналған инфрақұрылымды дамыту мәселелері талқыланды. Мемлекет басшысы балалармен жасөспірімдер арасында суицидке итермелейтін жағдайлардың белең алуына жол бермеу үшін кешенді шаралар қабылдау қажет екеніне назар аударды. Есеп бойынша мемлекет басшының тапсырмасымен әзірленген әйелдер құқықтары мен балаларының қауіпсіздігіне қатысты заң бойынша депутаттармен мемлекеттік органдармен жұмыс істедік. Осы заң бойынша қазіргі таңда алдын алу механизмдерді енгізу үшін аймақтармен жұмыс жүргізілуде. Сонымен қатар 101 мемлекеттік сенім телефонының ашылуымен айналыстық. 10 айдың ішінде 13000 өтініш бойынша жұмыс істедік. Сонымен қатар бір тұтас тәрбие бағдарламасын мектептерге енгізу үшін және буллингке қарсы КИВА бағдарламасын енгізу үшін оқу ағарту министрлігімен жұмыс жүргіздік. Былтыр еліміздегі интернетпен ұялы байланыстың сапасына қатысты 21 мың шағым түскен. Ал биылы 5 айда 11 мыңға жоқ тұрғын интернет жұмысына көңілі толмайтын жеткізген. Бұл жайында премьер-министр Олжас Бектенов үкімет отырысында айтты. Ол мәселе тек шалғай елді мекендерге емес, қалаларға да қатысты деді. Айта кетейік, бүгін үкіметте байланыс саласына қатысты мәселелер талқыланған болатын. Олжас Бектенов мектептерді Starlink технологиясы бойынша спутниктік интернетпен қамту барлық өңірде толыққанды жүзеге аспай отырғандығын атап өтті. Бұл бағыттағы жұмыстарды тездету қажет, сондай-ақ үкімет басшысы республикалық және негізгі облыстық жолдарда сапалы ұялы байланыс пен мобильді интернет болуы тиіс екенін баса айтты. Операторлармен және әкімдіктермен бірлесіп қолданыстағы инфрақұрылымды жаңарту қажет. Операторлардың әдетке айналдырған тарифтер құнын ұлғайту мәселесі жеке назарды талап етеді. Бәсекелестікті дамыту мақсатында байланыс қызметтерінің тарифтерін мемлекеттік реттеу алып тасталғаны белгілі. Бәсекелестік қана бас реттеуші болуға тиіс, алайда әзірге бұл байқалмай отыр. Операторлардың барлығында бағалар шамамен бірдей. Айта кетейік, байланыс сапасы басты тақырып болған бүгінгі үкімет отырысында Ақтөбе облысының әкімі байланысқа жармай қалды. Сөйтіп, елордада отырған Олжас Бектеновтың сөзі біраз кідірістен кейін барып, Ақтөбеге бірақ жетті. Асхат Берлешұлы, естілмейді. Байланыстың сапасы туралы әңгіме қозғап жатырмын, сөзімізде байланыс жоқ. Түркістанда цифрландырудан ақша жасап, миллиондаған сомада пара алған шенеуніктер сотталды. Облыстық цифрландыру, мемлекеттік қызметтер көрсету және мұрағаттар басқармасының лауазымды тұлғалары 14 миллион 600 мың теңге көлемінде бірнеше рет пара алған және берген. Сот үкімімен жемқорлар 4 жылдан 8 жылға дейін бас бостандығынан айырылды. Түркістан облысы цифрландыру, мемлекеттік қызметтер көрсету және мұрағаттар басқармасы басшысы орынбасарының міндетін атқарушы Мырзасейітовке акцияне қол қою жалпы сомасы 14,6 миллион теңге құрайтын бірнеше рет пара алғаны бергені үшін, сонымен қатар Жолсейітов бұдан басқа пара беруге және алаяқтық жасауға итермелеген үшін кінәлі деп танылды. Жолсейітов
Төлеби аудандық цифрландыру бөлімінің басшысы лауазымына ауыстырылғаннан кейін осындай әрекеттерді орындағаны үшін жоғары тұрған лауазымды тұлғаларға беру сылтауымен Искаковтың 903 000 теңге сомасында ақшалай қаражатын алаяқтық жолмен иемденгені анықталды. Аталған үкіммен Отырар ауданы әкімі аппаратының басшысы Мәулен конкурстың жеңімпазын анықтағаны және ауданның ауылдық округтеріне IT-қызметкерлерді мемлекеттік сатып алу келісім шартын жасау үшін Искаковтан 5 миллион теңге сомасында пара алғаны үшін кінәлі деп танылды. Жыл басынан бері ел аумағында 13 жалған ақша жасау фактісі тіркелген. Ал тіркеленген жалған банкноттардың жалпы сомасы 55 миллион теңгеден асады. Бұл туралы қаржылық мониторинг агенттігі хабарлады. Сондықтан мамандар демалыс маусымы қарсаңында валюта айырбастау кезінде әсіресе шетелге шыққанда қырағылық таныту керектігін ескертеді. Жалған ақша жасаушылардың құрбаны болмас үшін жақсы баған бойынша айырбастауды ұсынса да бейтаныс адамдарға ақша айырбастамау және валютаны делдалдардан сатып алмау керектігін қатаң ескертеді. Қызметті қолма-қол ақша айналымымен байланысты азаматтар мен қаржылық мониторинг субъектілерін жалған банкноттар табылған жағдайда дереу қаржылық мониторинг агенттігінің аумақтық департаменттеріне жүгінуге шақырамыз. Тек 2023 жылы және 2024 жылдың басынан бері Қазақстан аумағында айналымнан 1763 жалған банкнот тәркіленді. Тәркіленген жалған банкноттардың жалпы сомасы 55 миллион теңгеден асады. Сонымен бірге, Қазақстан Республикасының ұлттық банкі жалған банкноттар мен монеталарын немесе шетел валютасын өткізу, мақсатында дайындау, немесе сақтау, мүлкі тәркіленіп, 5 жылдан 12 жылға дейінгі мерзімге бас бостандығынан айыруға жазаланатыны жайлы хабардар етеміз. Маусым айының өзінде 27 адамның ажалы судан келді. Қайғылы оқиғаның көбі судағы қауіпсіздікті сақтамағаннан болған. Төтенше жағдайлар министрі Шыңғыс Әрінов үкімет отырысында осылай деді. Ведомство басшысы елдегі су айдындарында 42 құтқару бекеті орнатылғанын айтты. Сонымен қатар жазда қайық және құтқару құралдарымен жабдықталған мобильді посттар қойылады. Құтқару бөлімшелерін жабдықтауға қатысты проблемалар көп. Қолда бар қайықтардың көбі жарамсыз күйде. Қазір министрлік заманауи катерлер, жүзу құралдарын және дрондар сатып алып жатыр. Өткен жылдан бастап Алматы және Павлодар қалаларының әкімдіктері пилоттық режимде суға батқандарды ерте анықтау жүйесін іске қосты. Бейне бақылау мен мониторинг жасаудың осындай жүйелерін барлық өңірлерге, әсіресе тыйым салынған жерлерге орнату қажет. Бұл адам өлімін азайтуға мүмкіндік береді. Түркістан тәулік бойы жасалған тынымсыз еңбектің арқасында бой көтерді. Қаланы облыс орталығын айналдыру жолында құрылыс жұмыстары бір сәтке де дамылдаған жоқ. Құрылысшылар қаланы күндіз-түні тоқтаусыз салды. Бүгінде шағын шаһар көркіне көз тоймайтын әсем ғимараттарға толы қалаға айналды. Бұл сол өңірде өмір сүріп жатқан халықтың жанқиярлық еңбегінің жемісі деген парламент мәжілісінің депутаты Қайрат Балабиев Түркістан облысының құрылуы туралы өз естеліктерімен бөлісті. Түркістан облысының іргетасы қаланған тұста мәслихат хатшысы қызметін атқарған халық қалаулысы еңбеккор халқы бар өңір келешекте өзін өзі қаржыландыра алатын мықты аймаққа айналатынына сенім білдірді. Оншақты автобус болып біз көшіп бардық. Ол кезде Түркістан әлі есімізде қайнап тұр, 40 градустан жоғары болып тұр. Жаңағы барып жайғасып бірден сол жерден облыстық әкімшілікке жаңадан ғимарат алып, мәслихатқа ғимарат алып, солай жұмысты бастап кеттік. Енді оңай нәрсе болған жоқ. Ол кезде Түркістанның туризмі тұрпайы, жолы жұпыны болатын. Бірақ сол президенттің тапсырмасымен жаңағы облыстың әкімі сол кезде Жансейіт Қансейітұлының іскерлігімен жаңадан Түркістан облысы құрылып, жаңадан генплан жасалып. Түркістан облысы орталық атанғанына биыл 6 жыл. Осы уақыт ішінде көне шаһарды түлетуге қаншама маман келді. Солардың бірі Айбек Жарылқасынов. Ол өз басын жиі қатерге тігетін өрт сөндіруші. Уақытпен санаспайтын еңбегі ерен кәсіп иесі туралы келесі бейнематериалда. Сонымен тілімізді кәлима келтіріп кірдік өртке.
Айбек Жарылқасыновтың өмір мен өлім арасында жүргеніне 10 жылдан асқан. Олай деуімізге себеп, құтқарушы күнделікті қызыл жалынмен арпалысып, Түркістанның тыныштығын кірпік қақпай күзетіп жүр. Айтуынша, кез келген адам бара бермейтін салаға оны елдің алғысын алып, жақсылық жасасам деген ағадал ниеті жетелеп алып келіпті. Үймен негізі жұмыс біздің үймен азында үймен кейде енді болады ғой, енді әркімнің семьясы әртүрлі. Үймен жаңа ата-анамызбен қоштасып шығамыз негізі жұмысқа. Мен өзім де, мен алда не болатынын білмеймін, қалай болатынын білмеймін. Сол себепті жаңа анамның маңдайына иіскеп, бетін сүйіп, сөйтіп шығамын үйден. Жалпы сумен қатар тілсіз жау атанып кеткен өртті сөндіру оңай жұмыс емес. Сондықтан салаға жүрек жұтқандар ғана белді бекем буып келеттей құтқарушылар. Қиындығы қуанышы бірге жүретін жұмыс. Себебі өрт ол тілсіз жау, барлығымызға кішкентайдың үлкенге дейінгі белгілі нәрсе екендігі анық. Өрт, су деген тілсіз жау, оны біз білмейміз, қай уақытта, қандай дәрежеде, қандай ауқымда болатындығын білмейміз. Ал сондай осындай табиғаттан немесе осы техногендік жағдайда орын алатын өрттер мен төтенше жағдайларды жою үшін мықты да жүректі мынау отбасында бір жүрегінде қайсарлығы бар жігіттер жұмыс істейтін орын деп санаймын. Түркістан өз алдына жеке облыс болып құрылғалы биыл 6 жылы. Сол аралықта халқымыздың басынан түрлі қиын күрделі күндер өтті. Соның барлығында ел жанына медеу болып, төтенше жағдайда тірек болған өрт сөндірушілердің еңбек ерен. Түркі баласының түп қазығы Түркістанның түлеп, мамыражай күйінің мызғымай сақталуына бүгінгі кейіпкеріміздей қаншама жан үндеместен үлесін қосып жүр. Олар туралы телеарнамыз арнайы Түркістанды түлеткендер жобасын әзірлеп, өңір мерейтойы қарсаңында көрермен назарына ұсынуда. Ақтарға Мұхаддас Әбдішкір Әділжанұлы, Түркістан 24. Таза Қазақстан акциясына әр түркістандық азамат қалмай қатысуы тиіс. Аппараттың апталық мәжілісінде Түркістан облысының әкімі Дархан Сатыбалды осылай деді. Тіпті аймақтағы тазалық пен абаттандыру жұмыстарына белсенді қатысқан мекемелердің рейтингі жасалатынын мәлімдеді. Жиында өңір әкімі мәселеге қатысты жауаптылардың есептерін тыңдап, тиісті міндеттер жүктеді. Аудан орталығын және де сосын ары қарай ауыл округтеріне шығамыз. Қабылданды. Қысқаша осы енді. Сізде көрсету керексіз, қайда слайдтарыңыз? Слайд бар. Рейтинг бойынша бәрін дайындаңыз, сенің аптырды. Мен ойладым осы не деп отырды. Кестелерін бәрін уже. Қай аудан жай жүріп жатыр, қай аудан белсенді жақсы көрсетіп жатыр. Природа охрана өзінің территориясына жауап беру керек. Барлығы аудан, қала әкімдері. Жауаптылардың айтуынша, аймақта тазалық жұмыстарын жүргізуге 380 техникаға қажеттілік бар. 18 мемлекеттік коммуналдық кәсіпорынның мәселесін шешу үшін облыстық бюджеттен қаржы қарастырылмақ. Сонымен қатар қоғамдық орындарда қоқысты оңды-солды тастайтындармен де күрес күшейе түседі. Бүгінгі дейін осындай әрекетке барған 14 мыңнан аса азамат әкімшілік жауапкершілікке тартылып, айыппұлдар қалған. Күн сайын субботник өткізуді қайта бекітетін боламыз. Мысал ретінде айта кететін болса, бүгін Сайрамда субботник болса, келесі аптада Түлкібаста, келесі күні Түлкібаста, ары күні жаңа Төлеби ауданында деген сияқты. Сонда бізде 17 ауданды бір айналып өткен кезде 3 аптада бір реттен субботник өтіп отырды. Бірақ аптаның әр күнде әр түрлі аудандарда субботник болатын болады. Ал Кентауда тұрғын үй құрылысы қарқын ала бастады. Хантағы баурайындағы тұрғындар 5 қабатты үйге қыркүйек айында қоныстануы мүмкін. Пәтерлердің жалпы ауданы 3161 шаршы метр, 60 пәтерлі тұрғын үй баспана кезегінде тұрған отбасыларға беріледі. Бұл жөнінде қала әкімі Жандос Тасовтың өзі де айтты. Бұдан бөлек қалада тағы 2 тұрғын үйдің құрылысы басталған. Жалпы Кентау қаласында 447 көп қабатты үй болатын болса, 33 ауламыз бар. Ол 33 ауланың республикалық бюджеттен біз қосымша қазір жалпы барлығын 100% қамту үшін 2,7 миллиард теңге қаржыны қажет етеді. Оған біз жобалау сметалық құжаттамаларымызды әзірлеп ұсынып қойдық. Енді алдағы уақытта қолдау тауып жатса, біз қаладағы бұл мәселені 100%-ға шешеміз деп отырмыз. 20-30 жылдан бері түйіні тарқатылмай жүрген мәселе аз уақытта шешілет деп айта алмаймын, бірақ күрмеуі қиын тақырыптар жеті бақылауымда. Осылай деген Түркістан облысы Сауран ауданының әкімі Шаға ауылдық округінің тұрғындарымен кездесті. Ашық форматтағы басқосу алаңында бірнеше тақырыптар талқыланды.
Аудан әкімі алғашқы кездесуін шаға ауылдық округіне қарасты Қазақстанның 30 жылдығы ауылынан бастады. Ауыл әкімі алдымен баяндама жасап, 5 айда атқарылған жұмыстарға тоқталды. Айтуынша, елді мекенде балалар ойнайтын алаңша фельдшерлік, акушерлік пункт салу өзекті. Қазір бұл мәселенің шешімі табылған. Қазақстанның 30 жылдығы ауылына балалар ойын алаңшасын конкурс өткізіліп, жақын күндері мердігерлер анықталады. Фельдшерлік акушерлік пункт салу үшін жер телімі белгіленіп, мемлекеттік акті алынып, ағымдағы жылы Түркістан облыстық құрылыс басқармасы арқылы құрылыс басталады. Ал мақсаттан қатарықтың есебіне сәйкес ауданның жалпы өңірлік өнімі 120-да 4 миллиард теңгеге жеткен. Бүгінде 10-да 4 миллиард теңгенің өнімі өндіріліп үлгерген. Жалпы аймақтың әлеуметтік экономикалық дамуының негізгі бағыты ауыл шаруашылығы. Одан кейін 10-да 2% бен өнеркәсіп болса, 5-те 1% құрылыс жұмыстарының үлесінде. Мынау 124 жобаны дайындатып жатырмын қазір. Оның ішінде қазір сараптама алып отырып, ауданның қазіргі 84-тің проектісін жасаттым. Соның өзіне 56 миллиард ақша керек. Міне, ауыз суға қатысты мәселе 9 мәселе көтерілді. Осымен кездесу өткізіп ғой. 9 мәселе көтерілді. 9 мәселесін қазіргі таңда 3-нің проектісі дайындалып жатыр. 6-нің проектісін салдық. Соның ішінде 1-ге ғана құрылыс ақша бөлді. Енді ары қарап жұмыс жасауымыз керек. Кездесуге келген тұрғындар аудан әкіміне жер, кәсіпкерлік нысан, медицина саласына қатысты сауалдарын жолдады. Ауылдық округте өзекті мәселеге айналған қоғамдық көліктің санын арттырып, ауызсу проблемасын шешіп беруді сұрады. Ал енді бірі аз уақытта ауқымды жұмыс істеген әкімге ризашылығын білдірді. Ауылымызға түгел тас төгілді, көше-көшенің бәріне. Мына тасқының уағындағы өнше пітеліп жатқан арығымыз бар ма, сайымыз бар ма, оның бәрін текс қазып, бөжеттен бөлінген ақшаға бәрін істеп берді. Өмір қанша әкім оны істемеген, еш уақытта істемеген. Сосын кейін біздің светіміз еш уақытта бір трансформатормен өткіміз 55 жыл. Бұл әкімге келіп бізге екі қалқыма трансформатор барды, жарықты көрдік біз, көшенің бәрі свет қойып берді. Кездесу соңында тұрғындар тарапынан ұсыныс пікірлер айтылып, өзекті тақырыптар жайы сөз болды. Аудан әкімі өз кезегінде аталған мәселелерді назардан тыс қалдырмайтын жеткізді. Шынар Әділханқызы, Талғат Елубеков, Түркістан 24. Түркістан облысында жазғы сауықтыру лагерлері тексеріліп жатыр. Балаларға арналған демалыс орындарының санитарлық-эпидемиологиялық талаптарға сай келуі, қызметкерлердің медициналық тексерістен өтуі, азық-түліктің сапасы қатаң бақылауға алынған. Бұл туралы өңірлік коммуникациялар қызмет алаңында санитарлық-эпидемиологиялық бақылау департаменті басшысының орынбасары Асқар Ысқақов мәлімдеді. Айтуынша, аймақта барлығы 33 лагерь болса, соның 17-сі оң қорытынды алып үлгерген. Үшеуі тиісті талаптарға сай келмей, кемшіліктерді түзеу бойынша Әлемет желілерге былтыр көптеп материалдар шықты деді, соған байланысты жәндегі жатын орында кроваттары, шкафтары, шомылатын жәндегі душтары, душ себезгілерінің несі, канализация жүйеге жуынатын жәндегі ағатын сулардың канализация жүйесінде қосылмауы, медициналық кабинеттерінің дұрыс жабдықталмауы деген сияқты сұрақтар болған. Сол сұрақтар бойынша дәлелді бас тартулар берілді. Олар егер сол берілген кемшіліктерді орындап, қайтадан өтініш тастаған жағдайда ол қайтадан оң қорытындылар рәсімделетін болады ол нысандарға да. Түркістандық шебер Абайхан Рыспаев саз балшыққа жан бітіріп, керамикалық бұйымдар дайындаумен айналысады. Перзенттері де әке жолын қуып, қолөнерге бет бұрған. Саз илеп, балшық қиюдан келетін табыста аз емес көрінеді. Саналы ғұмырын саз сырнай мен құмыра жасауға арнаған шебер жайлы толығырақ әріптесім тарқатып айтсын. Осы шикізатты дайында білсең, арғай жұмысың жүреді. Алайдың сапасын жақсы қап істеп алсаң, құмыраларың да жақсы шығады сондай. Абайхан Рыспаев үй ішінен шағын шеберхана ашқан. Бұл жерде ол қиялына ерік беріп, саз балшықтан түрлі мүсіндер жасайды. Айтуынша, аталған өнер түрі асқан ептілік пен шыдамдылықты қажет етеді. Әрбір бұйымды ықыласпен, ынтамен істемесен, ойдағыдай шықпауы мүмкін. Ортада ұстауды үйретем, бірінші. Этап-этапын үйретпесең, алып кету қиындау. Үскөршіға да мән беру керек, құмыра істеп отқан кезде. Осында бірінші цилиндр көтеріп аламыз. Бұның бәрі жаттығу арқылы келетін дүние. Бірінші технологиясын теория жөнінде үйретем. Қалай ұстау керек екен,
біртіндеп меңгеріп алады. Сосын мына талшинасын сезіп отыру керек, құмырасы деген кезде. Сурет сағандағыдай мына форманы сезіп отыру керек. Шебердің 6 баласы бар. 2 қызы қолөнер мектебінде керамика мамандығы бойынша ұстаздық етіп жүр. Қолдары қалт етсе, осы жерге келіп, түрлі кәдесыйлар жасайды. Ал ұлы Абылайхан кәсіби мүсінші. Туындылары үлкен сұранысқа ие. Әкем қолдау арқылы, әкем абырой арқылы осы өнерге үйретіп, баулып, шығармашылық жұмыстарыма да қолдау көрсеткен өзімнің әкем, өзімнің ұстазым деп айтамын. Күндіз демей, түн демей кеп екеуміз жұмыс жасаймыз кейде. Заказдар келеді, заказдар келсе де бірге ақылдасып, Құдай қаласа қазір артымнан қызым өсіп келатыр өзімнің. Қызыма да үйретемін деп ойлап отырмын енді. Бала нені таңдайды сол ғой. Әкемнің өнеріне мен кішкентай кезімнен қарап жүрем. Азанда кіріп қалсам құмыра, кешке кіріп қалсам құмыра, түнде жақын кіріп қалсам құмыра жасап отырмын. Әкемнің өнерін жалғастырып отырмын қазір керамика саласында. Сасырнай істеймін, құмыра жасай аламын, мүсін жасай аламын сосын. Түркістан қаласында мүсіндерді жасауына атсалысқанмын. Осы мені алып кетуім керек, мен маған осындай не берілген, сол менде міндетім сол болып тұр. Шебердің қолынан шыққан ерекше туындылар халықаралық бәйгелерде топ жарып, ЮНЕСКО-ның сапа белгісін жеңіп алған. Абайхан Рыспаев еліміздің реставрация саласына да елеулі үлес қосқан. Бүгінде зейнетке шықса да, білгенін өзгеге үйретіп, колледжде сабақ беріп жүр. Назым Қайратқызы, Нұрболат Әмір, Түркістан 24. Тігін цехы табысты тірлік. Кентау қаласына қарасты Қарнағауылында тігін цехы медициналық киімдердің 25 түрін шығарады. Құны 50 миллион теңгелік кәсіпорынның жұмысымен тілшіміз Айдос Егіліков танысып келді. Тынымсыз еңбек еткен бұл қызметкерлер қантағы бауырайындағы Қарнақтың қыз келіншектері. Таң атысымен осында келіп медицина қызметкерлеріне арналған киімдерді тігеді. Ине мен жіпті серік еткен қызметкерлер жұмыс орнын ашып берген басшылығына ризалығын білдірді. Жұмысымыз жақсы, өзіме ұнайды, жақсы. Тігін тігуде ең керек сабырлық болу керек. Тігін тіккенде сабырлы болсаң бәрі болады тігін. Қазіргі таңда тігін цехында жалпы 30-ға жуық адам жұмыс істейді. Кәсіпорын іске қосылғанына 1,5 жылдай болғанымен тапсырыс берушілердің саны артқан. Цех жылына 20-25 мыңға жуық киім шығарады. Сапалы әрі ыңғайлы киімдерге қажет маталар Түркия елінен алынады. Қазір тігін цехының Астана, Алматы, Талдықорған, Шымкент қалаларында арнайы дүкені бар. Магазин ашып бастадым, Түркиядан киімдер алып келіп, содан соларды сатып бастадық. Қазір күнде өзіміз шығаруды ойластырып жүріп, соны 2 жыл бұрын жұмысқа түсірдік. Мысалы, қазір бұл цех 2 жыл болды істеп жатқанда. Шығаратын өнімдеріміз негізі хирургический костюмдар, жаңа дәрігерлерге арналған халаттар, сосын жедел жәрдемге жазғы, қысқы, күзгі барлық түрлері бар. Әдемі жиналған бұйымдар қаз қатар тігілген. Бұл төсеніштер сүйсіндірмей қоймай, дайын өнімдер арасында адам денсаулығы үшін құны жоғары болып тұрған бетперде де бар. Одан бөлек заманауи үлгідегі қыз жасауына қажетті бұйымдар да бар. Айдос Игіліков, Талғат Елеубек, Түркістан 24. Қазақстан халық партиясының құрылғанына 20 жыл толды. 2004 жылы құрылып, еліміздегі ең өзекті мәселелерді парламент қабырғасында көтеріп келе жатқан партияның бүгінде ауқымы кең. Түркістан облыстық филиалында бұл мерекені атап өтті. 20 жылда атқарылған еңбектерге шолу жасады. Бүгінде олар облыстың ең басты проблемасы жұмыссыздық. Әйелдердің зейнет жасын төмендету, арт спортты дамыту, жастарды қолдау жайын заң шығарушы органдарға жеткізіп жүр. Бүгінде партияға облыстан 5000-нан аса азамат мүше. Заң шығарушы органдарында халыққа қажетті заңдардың шығуына ұйытқы болды. Соның бірі мынау жер және жер қойнауын пайдалануға қатысты үлкен бастама көтеріп, соның нәтижесінде бүгінде біздің 18 жасқа дейінгі балаларымыз табиғи байлықты түскен табысты пайдаланатын болды. Сондай ақ мынау екінші жастар арасында ауылдағы спортты дамытуға қатысты біздің партия үлкен бастама көтеріп, соның нәтижесінде арт спорт клубтары ашылды. Өткен жылы үлкен бір қозғалыс құрып, соның нәтижесінде аналарымыз 61 жаста зейнетке шығу жөнінде мораторий енгізді.
Енді Петропавл мен Шымкент арасында ұшақ қатынайды. Әуе кемесі дүйсенбі және бейсенбі күндері ұшатын болады. Ұшақ бір мезгілде 100 жолаушыны тасымалдайды. Билет бағасы да қол жетімді 25 000 теңге аралығында. Соңғы жылдары оңтүстіктен солтүстікке қоныс аударғандар саны едәуір артуына байланысты Шымкент пен Түркістан бағытындағы әуе рейстеріне деген сұраныс жоғарылаған. Бұған дейін тұрғындары Петропавлға пойыз арқылы 2 күнде жететін еді. Енді жолаушылар діттеген жеріне 2 сағатта бара алады. Осыған дейін Түркістанға әуе рейстері болған еді, бірақ қазір тоқтап қалды. Енді әкімдіктің арқасында Шымкентке жаңа әуе бағыты ашылды. Аптасына 2 рет ұшады. Егер жолаушылар көбейіп жатса, әуе рейстердің саны тағы да артуы мүмкін. Осында менің ұлдарым оқып, серпін бағдарламасы арқылы оқып, грантпенен бітіріп отыр ұлымда келінде. Соған неге қонаққа келіп жатқан жайымыз бар. Өте жақсы, мына самолетті удобно екен, жақсы келдік. Қазақ поэзиясының құлагері Ілияс Жансүгіровтің туғанына биыл 130 жыл. Қазақ әдебиетінің классигі, жазушы, драматург, аудармашының еңбегі әлі күнге дейін құнды. Бүгін Түркістанның төрінде алаш ардақтысының аты аталып, өңірдің әдебиетшілері бас қосты. Қаламгердің жырлары мен сусындаған жас өрендер туған жер өлеңін жатқа айтты. Тағы да хат жазамын. Мен әр уақыт сені ойлаймын. Ойым, сезімім бәрі сенімен бірге. Үзінді Ілияс пен Пәтиманның хаттарынан ақынның жүрек қылын шертіп, сүйікті жұбайына деген ықыласының хатқа түсуі сол заманның озбырлығын көрсетсе керек. Екеуі отасқан жылдары оның қаламынан ең үздік, шоқтығы биік, күйші, құлагер сынды дастандары туады. Бүгін сол махаббат хикаясын Фараб кітапханасының ұжымы керемет сахналады. Пәтима, менің сені сүйгенім хақ. Қайғатымда болса да, жазғанымның бәрі шын. Бірін-бірі бекітеді. Іс-шара оқушылардың марафонына ұласты. Олар жыр жампозының дәл сол құлагер поэмасының туған жер тарауын жатқа айтты. Өлең жолдары құлагердің өлімі балаларға әсер етпей қоймапты. Мен оны зерттегенде ол бір талай оқиғаларды жазып, ең кереметі осы жаттап келген оқиғам болды. Ол құлагердің өмірін айтты, және өзін құлагерді сипаттады, өмірін айтты, қандай қиыншылықтан өткенін айтып жазды. Я соңда ат өліп, ана құлагердің жылап жатқан бейнелейді. Бұл маған өте қиын әсер етті. Филология ғылымдарының докторы Сейдолла Садықов та өзінің студент кезінде Ілиястың дала поэмасын жатқа айтып, емтиханнан сүрінбей өткенін жазушының рухы қолдауы деп еске алады. Сондықтан жастарға алаш арыстарының шығармаларын оқып білуге шақырады. Алғашқы емтихан шығарма болды, екінші емтиханда осы әдебиеттен, тілден болды. Сонда билет алғанда билетте Ілияс Жансүгіровтің поэмалары келді. Мен сонда дала поэмасын түгелдемей ақ қояйын, жартысынан астам жатқа білетін мен. Сонда менің енді жоғары баға алуыма осы Ілияс атамыздың поэмалары өте септігін тиді. Кәдімгі еңбектерін оқу бұл сендерді ұлы жолдарға жетелейді. Эпик ақын әдебиеттің сан түрлі жанрында көсіле қалам тербеді. Бір ғана бізге мәлім поэмаларының саны 20-ға жуықтайды. Күрделі жанрда бұлай өндіре жазған тұлға қазақ әдебиетінде кемде-кем. Сондықтан да болса керек. Көрнекті жазушы Мұхтар Әуезов өз естелігінде Ілиясқа Абайдан кейін поэзиясы аса биік сөз зергері деп баға берген екен. Алия Мұхтарқызы, Ержан Сейдәзім, Түркістан 24. Бүгінге келіп жеткен ақпараттар легі осымен тәмәм. Түркістан телеарнасы шаңырақта қосулы болсын.